Ресейдің Орынбор облысында 6 ақпан күні жоғалған Ан-2 ұшағы апатқа ұшыраған, ал оның ішінде болғандардың барлығы қаза тапты. Бұл туралы жергілікті төтенше жағдайлар қызметі хабарлады. Ұшақ бортында әуе кемесінің командирі, екінші ұшқыш және мұнай өндіруші Транснефть компаниясының өкілі болған. Олар мұнай тасымалдаушы құбырларды тексеру үшін көкке көтерілген. Куәгерлердің сілтемесіне жүгінген төтенше жағдай қызметкерлері апатқа ұшыраған ұшақтың қаңқасын Савировка ауылынан 2 шақырым жерден тапқан. Қазір апаттың болу себептері анықталып жатыр.